бизнеспен ынтымақтастық жалғасып, колледждерді салалық көшбасшылар бірігетін индустриялық алаңға айналдыру көзделген. Инфрақұрылымды дамытуды, білім ұйымының профилі мен контингентін сақтауды және инвестициялауды міндеттей отырып, колледждерді ірі және орта бизнеске сенімгерлік басқаруға беру тетігі қайта қаралатын болады. Сенімгерлік басқаруға берудің тиімді механизмнің бір ретінде Қостанай облысындағы Алюр компаниясының өңірдегі автоколлег колледжіне шефтік қамқорлық аясындағы нұсқасын қарастыруға болады. Бұл механизмнің ерекшеліктері материалдық-техникалық базаны нығайту, инновациялық өндірістік технологиялармен қамтылған практика базаларына тұрақты қол жеткізу, білім беру процесін жақсарту, түлектерді жұмысқа орналастыру мүмкіндігі кеңейтіледі және ең бастысы мемлекеттік меншігі болып қала береді колледждер. Нәтижесінде сенімгерлік басқару колледждерді ең соңғы заманауи құрылғылармен жабдықтап, студенттерді кәсіпорындар өтінімімен мақсатты мемлекеттік тапсырыс аясында оқыту көзделіп отыр.